Байғанин ауданының орталығы қарауыл келді де бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Онда жылту маусымына жауапты жұмысшыларға іріктеу жүргізілді. Әсіресе балабақша мен мектептің қазандығына жауапты операторға жет. Басымдық жұмысы жүрген ауыл тұрғындарына берілген. Әсіресе атаулы әлеуметтік көмек алатындар мен еңбекке жарамды мүмкіндігі шектеулі жандар, борышкерлер бар. Жәрмеңкенің ашық өтуі үшін қоғамдық бақылаушылар да жұмыс істеді. Бар балабақша меңгерушілері қатысты, сонымен қатар аудандық статистика басқармасы, аудандық аурухана, оңалту орталығы, тағы басқа мекемелер. Жалпы 15-ке жуық мекеме қатысып отыр. Бұл жәрмеңкеде қазіргі таңда 20 жұмыс орны бар. Қазір 20 жұмыс орны 120-дан астам адам өзінің іштерін білдіруде. Бұл жерде қазір қоғамдық арнайы бақылаушыларымыз қатысып отыр. Қоғамдық кеңестен, үкіметтік емес ұйымдардан әр айдың басында өткізіліп отырады. Қазір қазір балабақшалармен өткізіліп отырса, енді келесі айдың басында жалпы барлық мемлекеттік мекемелерге жылу маусымына қосылатын барлық мекемелер бұл жәрмеңкеге қатысатын болады. Біздің ауылымызда балабақшалардың газдандырылуына байланысты жергілікті әкімдікпен осы халықты жұмыспен қамту орталығының ұйымдастыруымен ауылымызда есепте тұрған 3 жұмыссыз азамат оқытылып, әрбір 3 айында өздерінің шәкіртақысын алып, қазіргі таңда біліктілік жөніндегі сертификаттарын алып отыр. Бұл қарапайым халыққа да және де мекеме басшыларына да ең оңай тиімді тәсіл деп есептеймін. Осындай бізге мүмкіншілік жасап, осындай керемет мүмкіншілікті туғызып отырғанына көп рахмет айтамыз.